Арман қаланың тәжірибелі аңшысы. Ол көптеген жылдар бойы Оңтүстік Қазақстан облысында аңшылықпен айналысып келеді. Бірақ тау аңшылығына деген қызығушылығы оны осындай тамаша орынға жетелеп отыр. Қазақстанда басқа көптеген елдердегідей аңшылық шаруа қожалықтары аңшылары қаражатымен дамып келеді. Аңшылардың төлеген қаражатына арнайы орналасқан жұмысшылар шаруашылықты бақылауына алып, басқа кедергілерден қорғайды. Жолсерік болады, қажетті қызметтер көрсетеді. Кеңестік кезеңде социалистік жүйе бойынша аңшылық шаруа қожалықтарындағы жолдамалар өте арзан тұратын. Соның өзінде көп адамға жете бермейтін. Қарапайым аңшыға құс атуға деген ойын жүзеге асыру үшін көптен бұрын қимылдау керек еді. Бірақ уақыт өте саясат пен биліктің өзгеруіне байланысты аңшылық жолдамалары қымбаттап кетті. Бірақ кез келген аң атамын деген аңшы үшін жолдама әрқашан табылады. Барлық жанға қол жетімді. Бастысы, белгіленген сомасын төлесеңіз болғаны. Жолдама бағасы Қазақстан азаматтарына қарағанда шетелдік қонақтар үшін 10 есе қымбат. Дей тұрғанымен, жыл санап отандық аңшылар қатары да өсіп келеді. Қазақстандық аңшылар жабайы жануарларды бақылап қорғау үшін оларға ақша төлеп жұмыс істететін адам қажет екендігін, биотехникалар мен іс-шараларға қаражат қажет екендігін түсіне бастаған секілді. Жалпыға қолжетімді өңірлерде, яғни арнайы қорғауға алынбаған аумақтарда жануарлар әлеміне ешкім жауап бермейтін. Содан болар аңшылар ол маңға ұмтыла бермейді. Өйткені ол жақта аңда қалмаған. Осылайша 2012 жылы жануарлар әлемін қорғау, бақылау және жарату заңына толықтырулар мен өзгерістер еніп, шаруа қожалықтары тек өздері шешетін деңгейге жетті. Яғни бұл заң аңшы кәсіпшілердің шынайы жануарлар әлеміне оң көз қараспен қарап, оларды көбейту жолында жұмыс істейтін қожалықтарға қатысты шыққан болатын. Осылайша аңшылар жолдамалар мен шаруашылық қосымша қаражат табу көзін жаңғыртты. Заманауи қазақстандық аңшылар өздерінің кәсібі мен қызығушылығына айналдырған әрекетіне ақша төлеу керек екендігін түсінді. Әрине бұл еліміздегі жануарларды сақтаудың жалғыз жолы. Базалық лагерде Арман мен оның жолдасы Шандияр кішігірім ағаш үйге жайғасты. Далада қар жауда. Сондықтан аңға шығудың еш қажеті жоқ болатын. Қонақтар базалық лагер айналасына саяхаттауға келісті. Қыркүйек айының аяқ шенінде бұғылар будандасу маусымына кіріседі. Бірақ қалың қардың жаууы оларды да сәл тоқтатып тұрды. Саяхат барысында ну орман арасынан аталық дауысы естілді де, тынышталып қалды. Арман мен Шандияр таң қалысып, кері үйшікке оралды. Келесі күн ауа райы дұрысталып, аңшыларды сапарға дайындады. Шақырайған күн көзі күнгей бөктердегі қарды ерітіп, маралдар будандасуын қайта түлетті. Біз қазір түскі асымызды ішпекпіз. Қазақстан әскерінің дәстүрлі тағамы мен күш жинап алмақпыз. Иә, әскери ас өте дәмді екен. Мына азық бір сарбаздың бір күндік асы, ал біз 5 адам болып тойғанша жедік. Соның өзінде артылып қалды. Маралдар жапырақты орман арасында жасырынған. Әр аталық маңына бірнеше аналықтары жақындай бастапты. Тіпті бұл сан 10 маралға дейін жетеді. Кейде аналықтар орнына ауысып отырды. Бір немесе 2 аналық марал кетсе, орнына өзгелері келіп қосылады. Осылайша жалғасқан қызу әрекет арасында жас төлдері де жүр. 3 жылдық жастары жетіліп қалғандықтан
кезекті будандасуу маусымына катышууга күшү жетет, бирок оларды үлкөндөрү кууп жиберуде. Олар жастарга аса катты мән бермейди, бирок сол маңнан өзге аталыктын карасы көрүнсө, дереу кактыгыска дайындалат. Бул орунның ээси экендигин байкатуу үчүн аталык мындайда үлкөн басымдыкка ээ. Сол себепти 80% жайттарда келимсекти кууп жиберет. Кейде карама-каршы жайттарда орун алып калат. Эски ийени жаңа келген аталык жеңип кететін сәттерде болады. Әрине, ондайда аталыктын картайгандыгын, жакын арада өмүрмен кош айтысатындыгын сездирсе керек. Арманды тәжірибелі жол сериктер бастап келет. Шәріпхан мен Омка есімді жігіттер. Солтүстік бөктөрдегі Буланбай жазығында әлі де қар жатты. Ағылпадан жануарлар іздерін көруге болады. Аңғар түбінде арқарлар тобы көзге көрінді. Бұл тұяқтылардың будандасу маусымы қараша айында басталады. Дей тұрғанмен қазірдің өзінде бір ортаға топтаса бастапты. Еріп жатқан еңістен жалғыз жайылған қабанды байқадық. Жыртқыштың азуы өте ірі, қайратты екен. Арман қабанға жақындамақ болған еді, жел біздің тарапымыздан болды. Сондықтан түске дейін желдің бағыты өзгергендігін күту қажет болды. Осы уақыттар аралығында іргелес жатқан бөктөрдегі орман ағаштары арасынан маралдарды көрдік. Дереу дүрбі салған ек, онда 5 бастың жайылып жүргендігін аңғардық. Олардың 3-еуі аналық болса, бірі 3 жылдық төл, тағы біреуі әлі жас, 5-6 жылдық болуы мүмкін. Арман осы бестікке аңшылық жорығын бастамаққа бекінді. Әрине, халықаралық жүйе бойынша бұл олжалар чемпиондық дәрежеде емес. Бірақ дәл қазіргі уақытта гастрономдық көзқарас бойынша ең дұрысы осы болып тұр. Арман тау аңшылығындағы басты міндетім бал жинау емес, эстетикалық сезімге бөлену дейді. Шындығында бұл жақсы көзқарас, өзіңді төзімділік пен кәсібилікке сынау әдісі. Жануарларға жақындау басталды. Алдымен күрделі еңісті бағындыру керек. Бұл оңай шаруа емес. Ат үстінде жүру өнері денеңді толық шынықтырады. Ал құралайды көзге атарлық мергендік кез келген қазақ жігіттерінің қанында бар. Бұл басты қағида дейді Арман. Айналшықтап жүр, әне сол жерден төмендеу керек. Егер сол аумақтан түссе, сонда барып атуға дайындалған жөн. Артынан қуаламаймыз ба? Олар өздері келе жатыр, қуалап, не қыламыз? Маралдар күндізгі демалысқа жатты. Орман аралығының қашықтығы 300 метр. Кешкі Альпі желегіне жайылымға шығатын мезгілін күтуге де болатын еді, немесе бақытыңды сынамаққа қазір жақындауға да болады. Арман екінші жолды таңдады. Жоғары қарай көк шөпті жотаны жағалай 500 метрге көтерілді де орман арасына кіріп кетті. Максим Левитин маралды жақындататын дыбыстық аспапты үрлеп қалды. Жауап болған жоқ. Бірақ 10 минут өтісімен ағаштар арасынан бір маралдың денесі көрінді, шығып келе жатқан. Бұл қызық сүйгіш жас төлі екен. Өлікені орман арасында жасырынып қалған. Күте-күте шаршаған аңшылар енді аулау әдісін өзгертуге көшті. Омка мен Шандияр өзен жағалауына түсті де орманды айналып өтіп келесі жағынан шықты. Енді маралдар адамдар қоршауында қалды. Екі жақтан да аңшылар тобы. Шандияр рация арқылы орман арасынан маралдарды көргендігін хабарлауда. Ол орнынан тұра қалған еді, адам қарасын көрген маралдар қарама-қарсы бағытқа қаша жөнелді. Ол жақта Арман күтіп тұрған болатын. 400 метрлік аралықтан жүгірген жануарларды ату ыңғайсыз болды. 40 градустық доғалдық. Оның үстіне тұяқтылар жылдамдығы да жоғары. Бірақ маралдар бір аралықта тоқтай қалып жан жағына қараған сәтінде Арман шүріппені басып қалды. Есть! Молодец! Араке, молодец! Вон, есть!
оқ дауысы. Иә, тиді. Жарайсың, бұл біздікі. Міне жарайсың, біз сені құттықтаймыз. Бүгінгі күн өте әсерлі. Арман Нысананы дәл көздеп қана қойған жоқ, оның бүгін туған күні. Сондықтан ұзақ аралауға тырыспадық. Қазір олжамызды қоржынымызға өңгеріп, арнайы ен салмақпыз. Сосын базалық лагерге асығу керек. Арманның туған күнін атап өту керек емес пе? Мен кесілген марал етінен қуырдақ жасауға уәде беремін. Шетелдік аңшылар олжалы аңшылық ретінде атылған аңының мүйізі мен терісінің алдыңғы бөлігін ғана алады. Ал Қазақстан Республикасының аңшылары үшін атылған нысананың бағалы жері оның еті саналады. Самое вкусное у морала это вырезка, филе и язык. Марал етінің ең дәмді жері тілі мен белдемесі. Қазір біз ақырындап осы бөліктерін кесіп алмақпыз. Оларды бүлдіріп алуға болмайды. Кешке арнайы тағам әзірлеуді жоспарлап отырмыз. Аңшылар асы, яғни белдеме мен қуырылған тіл. Ірі марал салмағы кемінде 200 келі шығады. Сондықтан оның етін тұтас көлікке жеткізу оңай шаруа емес. Аңшылар екі аттың күшімен әрең дегенде көлікке алып келді. Мы погрузили все вещи и немного мяса в коржумы. Біз барлық жарақтарымызбен кішкене етті қоржынға салдық. Брезенттен тігілген сөмкені осылай атайды. 80-90 келі шығатын адам ат үстіне отырған сәтінде кемінде тағы 50 келілік қоржынды ат артына арталады. Және басты назарда ұстайтын мәселе қоржынның екі бөлігіндегі салмағының бірдей болуы. Бірдей мөлшерде екі қалтасына бөліп салып, салмақтарында бірдей қылу керек. Дәл осылай артсаңыз, жолай сырғып түсіп мазаңызды алмайды. Максим өзі атын берді де, көлікке дейін жаяу келді. Базалық лагерге келісімен жігіттер ыстық моншаға түсіп, артынан аңшылардың дәстүрлі тағама белдеме жасауға кірісті. Максим етті тұздап жатыр. Қосымша лимон, басқа да заттар араластыруда. Асты ірімшікпен де жеуге болады, бірақ бұл жолы 10 минуттай қуыруды жөн деп шештік. Еттің екі жағында 5 минуттан жалынға әбден қақтап күйдіріледі. Міне аста дайын болды. Аңшылар бүгінгі мерекені атап өтуге кірісті. Шәріпхан мен оның достары үшін бұл күн күнделікті жұмыс мерзімі секілді. Ал өзге кез келген қалалық аңшы үшін мұндай олжа бір жыл бойына күткен үлкен мереке. Қазір марал етінің белдемесін қуырудамыз. Оны дайындаудың құпиясы да жоқ. Қарапайым, омыртқа етінен 2 тілім етті тіліп аламыз, тұздаймыз да қызанақ, пияз секілді қосымша өнімдермен араластырып, 10 минуттай қызыл жалынға күйдіреміз. Міне, тағам дайын. Қазір қонақтарымыз әзірлеген асымыздың дәмін татып көрмек.